άχρα να ζαθήσαν τις άρθειες του μήνα. Χωρίς νημάω και να βρουν καλή της μήνα. Να πλύνουν τα κασόδια. Σήμερα δεν είναι. Για. Yeah.
Ақбалжыны сұра келген шақан. Қады шыға болды. Мақтыр ұшы дәнді. Қайрат құда деді. Құдағымен айтысы бойынша енді құда елі. Ана көйлегіңіз жейде немене мінеке алғын сақинасы. Мен көйға күтіп келесіз жақсы ма? Фатима апай. Апасы, Фатима апай дейді. Көйлегіңіз мен орамалыңыз сенен. Білезігі бар деді. Мынаның ішінде білезігі бар. Давай. Сөйше, мен өзіміздің старатарсыз. Мына өзіңіздің жәдя кетеміз деді. Өзіңіздің. Мандақты, орамалы, білезігі, күмізді, және чапан. Ау. Алло. Кто это? Хапа, не слышишь? Ну, не надо. Ну, не надо. А, ну, сюда. Да, это фантастика.
Спасибо.
Достар қайда достар? Жоқ. Кесінші бәріміз уақытымыз жоқ қазір. Тез-тез сыңғайланып, бір көріп танысып, екі көріп білісіп, үш көріп туысты қаласып отқан жайымыз бар. Ендеше қазақтығымызды, салтымызды, дәстүрімізді сақтай отырып, құдалығымыздың екінші жартысын бастауға рұқсат етіңіздер ардақты ағайын. Шапалақ сіздерден болсын, тамаша ә, бізден болсын. Шапалаққа қатты риза болып отырмын да. Екі жас бақытты болсын деген ағайынның шапалағын естейікші. Бәрекелді. Екі жастың шаңырағына 5 ұл 5 қыз кірсін деген ағайынның шапалағы. Екі жас Астананың төрінен ойып тұрып 5 бөлмелі пәтер алсын деген ағайынның шапалағы. Көңіліміз, ниетіміз дұрыс берекелі қазақтың ұрпағымыз. Ендеше ақ тілекті тілекке жалғай отырайық. Қазір алдымызға құйрық бауыр асату рәсімі келеді. Оғынға шейін мен ақ тілекті жаңа құдалар жаққа қартай бұрсам ба деп отырмын. Мағашылар келіп отыр екен бүгін. Айдира ма? Айзира ма? Айдира Төлеген, Арман Айгүл, Айман дейді. Және
Ерлан Құданың досы Рахман, біздің күйеу баламыздың бауыры Кенесары дейді. Дуға жеметтен ортаға шақырайық, келіңіздерші, бір әдемі тілек сіздерде болса. Тамаша, ауыл жатыр, ат шаптырып той жасап, жүректері лүп-лүп етіп, сонау алыстан ат терлетіп, яғни асу-асып келіп отырған құдаларымыз бен, құдағиларымыз, құдашаларымыз бен, құда балаларымызға ерекше құрмет қошеметпен сөздің кезегін сұнғым келіп отыр. Өйткені сіздерде ұлы өсіріп отырсыздар, сіздерде қыз тәрбиелеп отырсыздар. Сондықтан бүгінгі осы қуанышты бөліссең көбейеді, қайғыны бөліссең азаяды деп, қуанышты бөлісуге келген қадамдарыңызға нұр жаусын дейміз. Қалайыңызды құрметті құдалар, біз енді қуаныштымыз, сол сіздерден құда болғанымызға да. Енді жаңа маржанды көріп, айтып жатырсыздар, мынандай тәрбие алып деп да. Мен өзім кішкентай кезімнен ана Наурызбайды тоже көріп жүрдім ғой, ерекше бала. Кішкентай кезінен тұрмысып, шеке қарамай өзімен өзі зат сабы работал, мен өзі да. Сабағында жақсы оқып, спортпен де айналысып, я думаю, что сіздерге жаман күйеу бала кездескен жоқ, өте такой редкий адам бұл. Осындай өзімен өзі қазір современный мирді, солай зат сабы работал, это не каждый может, да? Поэтому бізде бақытты шығармыз, что бізге маржан кездескенінді. Сол үшін енді мен де тілеймін, чтоб екеуі сондай бір-біріне келер екен, бәрі жағынан бақытты болсын, жақсы семья болсын, и бізде жақсы араласайық. Құрметті құдалар, мен бүгін құда болып отырмыз, құдалығымыз мың жылдық болсын, өте қуаныштымын, бағын бері қарап отырмын, көрініп отыр қандай кісілер екенсіздер. Өте қуаныштымын. Аида менің кейін сіңілім маған айтушы еді, сенің құдаларың қарап, қызығам, қашан мен болам деп. Наконец-то мечта сбылась, Аида. Смотри, құдалар тоже не хуже наших. Смотри, такие простые, хорошие. Очень довольны. Енді құдалық мың жылдық бола берсін. Құдалық болып жүз жыл болып, күйеу балаңыз мың жылдық болып. Сыйласып жүре беріңіздер, туысқан болып жүре берейік. Екі жас өмірі ұзақ болып, осының үлкен кісілердің жолын берсін. Үбірлі-шүбірлі болып, тек қана бақыт алып кесін, немере сүйі бөзірсін. Міне бізде немере сүйіп отырмыз. Это такое счастье, прекрасно. Аида, сен де соның немерелерін қызығын көріп, соған жете беріңдер. Сіздер де мен үлкен қыздарыңыз ғой, беріп атқалы. Сол көп-көп рахмет өсіп, той жақсы өтіп атыр өте. Енді қазір алда тағы да үлкен той болады. Жақсы өтеді деп ойлаймын енді. Сол сіздерге көп-көп рахмет. Сол екі жас бақытты болсын. Ассаламу алейкум. Бүгін біздің Наурызбай ініміз бен Маржан бізге келін емес, қарындасымыз болады. Бүгіннен бастап екеуінің арқасында бүгін бас қосып, жаңа құдалармен танысып жатырмыз, өте қуаныштымыз. Барлықтарыңызға осындай қуанышта, жақсылықта жиналғанға тілектеспін. Жаңа тамада жігітті айтып жатыр, бір жылдан кейін жаңа шілдеханада бас қосайық деп. Немере сүйіңіздер, әкпем Аида. Немере сүйсін жаңа келін қолынан шай ішіп дегендей. Әр отбасына осындай жақсылық тілеймін. Апалар, аталар аман болсын. Шөбере сүйсін, екі жастан. Бәр жақсы болсын. Рахмет. Ассалаумағалейкум. Жетісу жердің жәннаты дейді ғой. Енді біз Сарыарқаның көкшесі, қазағымның астанасы, Елорда Нұр Сұлтан қаласының кердінінге қамшы басып, сарыөзек елді мекеніне келіп отырмыз. Сіздерге қалайсыз?
шын жүректен мына алғысты айтамыз. Бағанадан бері тыңдап отырмын. Елді мекеніңіздер тарихқа да мол екен. Атышылықтан батыр жазушылар да мол екен. Қалай айтамыз? Абылай ханның хан тіккен ордасынан болсақ та, мына біздің бабамыз бар. Абылайдың алты биінің арасында дейді. Бұбаста қамқоры қарауылдың шешен ғана деген кісі болған. Мына Мағжан Жұмабаевтың кітабында жазылған. Сол кісінің мына күйеу балаларымыз, Наурызбай сол кісінің тікелей ұрпағы болады. Мына Түркістан қаласындағы Қожа Ахмет Яссауидің кесенесінде 31-ші нөмірмен жатыр. Бізде де тарихымыз мол. Үлкен әулеттен шыққан күйеу балаларыңыз. Енді қалай деді, Наурызбай енді үйіміздің кенжесі де, сүйіктісі де, көріктісі. Біз өз үш ұлмыз негізі. Мен ортаңғысы, ағам бар. Атамыз ғана айтып отыр, атамыз қойған аттарымызды. Абылай хан, Кенесары, Наурызбай деп. Енді ағам қазір шетелде сапарда. Міне, мен осында, інім, ағам негізі мен бақытты адаммын өзі. Ағасының бардың жағасы бар дейді, інісінің бардың тынысы бар дейді. Ағам жеңге сыйлады, інім келін сыйлады бүгін. Менен бақытты адам жоқ шығар. Мен құрыстан шалдыңыз. Атамның баласы болғаннан кейін еркек өстім да, кезінде атам айтып еді. Әй, осы сен бала, екі ұлды алда жіберді, сен асықпай үйленш, тойыңды дүбірлетіп өткіл қазақ еліне көрсін дейді. Сол сияқты тойларың құтты болсын аға. Мына айтады ғой, Алатаудың бауырында дейді, Шелекті елді мекенмен мына сарыөзек, Астана мен Көкшетауда алтын көпір болсын. Сол көпірде сіздер жаққа, біздер жаққа, бала шаға немерелеріңіз ойнап күліп жүре берсін. Сіздердің үйдің сырты малға толсын, іші жанға толсын. Осы отырған үлкендерге денсаулық, сіздердің жолды бізге берсін. Тойларыңыз тойға ұласа берсін. Бағана ағамыз айтқандай, келесі жылы біздің Ерғожа әулетінде 9 айдан 9 күннен кейін бір емес егіз тусын. Сіздер қанат бесік той болсын. Тойларыңыз тойға ұласа берсін. Құдалай, Құдай айтып жатыр ғой, мерді бұдан мың жылдық болсын деп. Ерлан марқұм болғанда бұдан да күшті болатын еді да. Енді күнді көре алмады, ат тұяғын тай басар деген. Міне Кенесары мен Наурызбай ер жетті, үйленді. Жаңа көп тілектер айтылып жатыр. Мен жақсы, перстенің құлағына шалынсын. Мен айтайын деген нәрсем Кенесары айтып бітті. Мына жерде барлығымыз үшін енді өзі мына екі жас шаңырақтары биік, керегелері мықты болсын, жақсылық болсын, әрбір үйде осындай жақсылық бола берсін. Кенесары айтып жатыр ғой, жаңағы үлкені мен кішісі кетіп қалды, өзінің енді қарап жүр, құдашалар бар ма екен деп, бізге жарайтын деп. Жақсылық болсын. Құрметті құдалар, бүгін танысып өте қуанышты уақыт өткізіп жатырмыз, қуаныштымыз. Маржан қызымызды бүгін алып кетіп, келін демейміз, қыз болады. Ағасының жеңгесі боламын, Наурызбайдың жеңгесі боламын. Көмек керек болса көмектесіп, ақылымызды айтып, сол уайымдамаңыз, жақсы жерге баратын. Аида тәтеміздің қыз әкеме емес, қызы болады. Тек қана жақсылық болсын жеріңізде. Құрметті қонақтар, өте керемет қуаныш болып отыр. Әрине оның себепкері біздің Наурызбайымыз бен Маржанымыздың үлкен шаңырақ көтерген деген бір үлкен бақыты. Енді Кенесары әрине мұндай сөздері қайдан шығып отыр десеңіздер, бір тәлімгері Нұрлан аға, бір тәлімгері Рахман аға болып отыр. Әрине сөз мықты болады. Енді осы Наурызбайымыз бен Маржанымызға әрине тек жақсылық тілейміз, өбірлі шүбірлі болсын. Осы отырған үлкен апалардың, аталардың жолын, батасын, тілегін қабыл етсін періштеміз. Тек жақсылық болсын. Ары қарай енді әу демейтін қазақ жоқ.
керемет бір әніміз бар, халығыны көзіңнің мөлдірін ай. Маржаныз бен Наурызбайымыздың көздері талдықорған сары өзек, қара тұрық ашсайдың көздері тік боп мөлдіреп жүре берсін. Алла, кез қазірге айта. Қазақтың салт-дәстүр бойынша құда-құда дегізген, құйрық бауыр жегізген, құйрық бауыр жемесе, несіне құда дегізген дейді. Алдымызға үлкен астан бұрын қазір құйрық бауыр асату рәсімі келеді. Құйрық бауыр асатып болғаннан кейін үлкен ас келеді. Үлкен аста құйрық бауыр асасып болғаннан кейін қос құда мен қос құда қиды төрге ақ тілекке шақырамыз деген ойдамыз. Ал Рахмет, бір ауыз әнімен біздің апаларымыз өздері қояйын деп батыр. Негізі құйрық бауыр төрден емес, құйрық бауыр мына жақтан шығады, иә? Ал, кеттік ал. Құда-құда дегізген, құйрық бауыр жегізген, құйрық бауыр жемесең, несіне құда дегізген, ал құдаға... Аузыңызды аштыда, жаста болса басқыда, аузыңызды аштыда. Әдірген жинап алып кетеміз өзіміз. Біз айта берейікші, сіздер қоя беріңіздерші. Yeah.
дейсіміз, тирық бауыр жейсіміз, тирық бауыр жемейсей. Несіне құға дейсіміз, ай дейді. Бәрекелді, мұна құйрық бауыр, азастың ба, құда болдың ба деген сөз осы үлкен үрдістен қалған екен. Ендіше бүгінгі мың жылдық құдалықтарымыз мәңгілік құдалыққа ұласын деген ниет қылып атырмыз. Ардақ ағайын, осы үлкен құйрық бауыр азаты рәсімінен кейін алдымызға үлкен ас келатыр, аспен бірге бас келатыр. Құдалардың үлкен асына ақ бата беру құдалардың салты деп білем, сандықтар. Әумин! Асың басың асыңа, терек жібертің басыңа, қырғауды қыдырып, қырың есің қасыңа, мынау екі жастың болып атқан тойтырманы жағынан сүйіндіріп, салып атқан алтын көпірлер мәңгілік көп, ұлдары мұншақты, қыздары мұншақты, өмірге шүбірлі болып, үлкен сенген болып қожасын. Бастарыңызға адалдық, бастарыңызға амандық дейін. Кетпес әлесең дейіңіз, өлге иман тіре берек өлсін. Аумин, аумин, айтқаныңыз Алланың құлағына шалынсын, періште аумин десін. Сейтабағымыз қайда? Тағы сейтабағымыз болған. Рұқсат болса сейтабағымыз болып шығын. Қане, сейтабақты өзінің үлесімен, мынау тойға келе алмай қалған құда-құдағыларға сәлемдеме ретінде мына сейтабақты ұсынып отыр. Рахмет, жаңағы құйрық бауырдың кейінін алдыңыздар ма? Бермесе қалсын. Әзіл ғой, әзіл деп атырмыз, қадірлі ағай. Мәселе ол ақшада тұрған жоқ. Әке деген жолдасы ғой ананың, әке деген семьяның басы ғой. Әке деген асқар тау баланың, әке деген кеніші ғой, ақыл ойдың сананың. Ана десе елжіретер жүрегін, ана сенің ең алғашқы тірегін, осы тойдың боларын көп аңсаған естейікші қос ана мен әкелердің тілегін дейді. Бүгінгі той деп жүректері лүпілдеп тұрған самат құдаларыңыз бен бибігүл құдағиларыңыз төрде отырған Аида құдағи ғой дейме есімі? Аида құдағиымызды және Нұрлан құда өзіңіз келсеңіз дұрыс не нұр болар еді бүгінгі тойымызға. Орындарыңызды етті таптыңыздар біне. Әдемі жұп, әдемі жұп біне. Қараңыздаршы, бір-біріне қызы өсіріп, ол берген нәғыз мың жылдық құдалар. Құдалықтарыңыз мәңгілік болсын. Аяулы өсірген қыздарыңыз бен, аялап өсірген ұлдарыңыздың тек рахатына бөленіңіздер. Алла соған жар болсын, Алла соған куә болсын деп тілейміз. Енді шаңырағына келін түсіріп атқан қуаныштан жүрегі жарылардай болып төбесі көкке екі ағайлы жетпей жатқан құдалардан сөз кезегін бастайық. Міне жерде біздің әпкелеріміз, жеңгелеріміз қалып қалып сөз сөйлемей. Енді қазір үлкен тойға барғанда тілегін айта жатар, өзіміз жақ ренжімейді деп ойлаймын. Ренжімейді деп ойлаймын, сондықтан қос құда мен қос құдағидан кейін киіт кигізу рәсімі болады бізде. Уақытымыздың тығыздығына байланысты. Ал құда, әдемі тілегіңізді осы жерде екі жасқа деген, ағайын туысқа деген тілегіңізді естісек. Ал құрметті қауым, бүгін уже екінші рет шығып отырмын, өте қуаныштымын. Не. Самат, өте қуаныштымын, құда болып отырмыз. Екі жат болып отырмыз, міне арамызда қанша таныстар да шығып отыр, жерлестер де шығып отыр. Құдалымыз мың жылдық болсын, күйеулеріміз жүз жылдық болсын, қыздарымыз бізге тек қана жақсылық әкелуге жазсын, бізді бақытты болып. Бақытты қылам деп келе жазсын. Сол өте Наурызбай өте жақсы көреміз. Қызымызды солай жақсы көреміз. Сондықтан уайымдап қалмаңыз, қорықпаңыз, бәрі дұрыс болады. Наурызбай өзі ақылды жігіт. Ол да енді кішкентай кезінен өзімен өзі бас істейтін жігіт негізі. Көре жатарсыз өзіңіз. Сондықтан екі жас бақытты болсын, аман болсын. Ну,
құрметті қонақтар, құрметті жаңа құдаларым, құдағайларым, жаңа туысқандарым. Мен өте бүгін толқып, қуанышты болып тұрмын. Бүгін міне сіздермен танысып, өзім міне келін емес, өзім армандаған, өзім неткен қызды болып отырмын. Өзім енді өзім 18 жасымда күйеуге шыққанмын. Енді екі ұл таптымда, енді қызды действительно, какая мать не мечтает. Действительно, я мечтала, и сегодня моя мечта сбылася. Я что хочу сказать, құдағы сіздерге өте ризамын, рахмет сіздерге басын дейем, сондай әдемі, көрікті, оқыған, сұлы қызды маған тапсырбасыздар. Енді ол маған келін емес, қыздай болып кетеді, қорықпаңыздар, переживать етпеңіздер, уайымдамаңыздар. Енді екі ұлым, екеуі де военный, енді военныйлар, мамаларын, военныйлар ант береді ғой. Енді міне екі, құда мен құдағайыма ант берем, қыздарыңыз мынандай жерге барып еркелеп, қыз сияқты болады, қыз сияқты семьяма десе де еркек қыз болады деген ант берем. Рахмет сіздерге, тойға той болай болсын. Сәкен үші көңілін тауып алды құдағайдың басын бастап қойды. Адам ата бабамызды Хауа ана іздеген, барған жерге балдай батып, судай сіңсін қыз деген. Өзіңіз де біреудің ерке қызы болдыңыз, бір шаңыраққа келін болып түстіңіз. Сол шаңырақты қазір отын алаулатып ұстап отырсыз. Дәл сондай тәрбиені сіз қызыңызға берді деген біз сенімдеміз. Ендіше, Сәке, әкелік парызыңыз міне бүгін Алла қаласа өтеледі. Әкелік парызыңыздың осы алды болсын деп бір жақсы жылы лебізіңізді құдаларға арнап өтсеңіз. Құрметті құда құдағайлар, мына бүгін келген аға дәделерім, бауырларым, достарым, енді бүгін өте қуаныштымыз, бибігүл екеуміз деп ойлаймын. Мына осындай әулеттен құда болғанымызға, енді құдағайға айтпай үйт ерке деп жүрміз. Ол енді менің күмәнім жоқ. Маржан енді біздің туымызды жерге түсірмейтін, сіздің әулетіңізді бақытты қылатын деп ол енді айтып отырмыз ғой. Бір кішкентай кезінен басталған ол Маржан домбыраға бердік. Домбырадан түршіп қатыстық жоқ, биге бердік. Олдан таяқ жеп қайтып келді. Соңы бір күні спортқа барам деді. Сол спортқа бар. Бір күні қарасам уже 14 жасқа келіп загранпаспорт берді дейді. Не ертесем республикаға барам дейді да сол допқа деп. Сонда енді ойдым ғой дедім. Мынау біздің жолымыз басып кетті. Біздің өзіміздің әулетімізде спортсмендер көп. Мына қайтыс болған құдамыздың бірге не болған, бірге бокс іскен, мен бауырым қайтыс болып кеткен, ол да 66 жылғы, бірақ декабрьдікі, біздің менен үш ақ ай үлкен. Енді қазір сол екеуі отырса деп ойлаймын да, сөздері жарасып спорт тұрады. Ермахан Ибраимовпен бірге бокс іскен жігіттері олар. Спортқа барды, спортқа кандидат мастер спорта болды біздің Маржанымыз. Сондықтан кейін кезде осы наурызбен танысты, өсіп өсіп сотрудник полиция істейді де осылай осылай деді. Не қандай тағы да бірдеңе жолды. О, папа, ол футболмен заниматься деді. Өзі рукопашный боймен дедім ғой, тағы дұрыс баспен ұрынтысын ғой деді. Сондықтан енді айтып отырмыз, екі бала бақытты болсын. Енді айтады ғой, зима без мороза не бывает. Бірақ екеуі соның бәрін төзіп өніп бір біріне келісім болса, одан артық ештеңке жоқ. Сол үшін қазір біз жиналатқанымыз екі жастың қуанышына, солар бақытты болсын. Не деймін, құрметті құда-құдағайлар, келген қадамдарыңызға нұр жаусын.
Менен эки жаз бакытты болсун, аман эсен болсун. Сиздерге көп-көп рахмет. Мына биздин агаларыбызга, тетелерибизге көп-көп рахмет. Биздин куанычыбызды бөлүшүп, бүгүнүн баардыгы бирөө калмай баары келди. Чакырган кишилерибизге, достарыбызга рахмет. Мына кызыбыз жакшы жерге бара жатыр экен. Көрүп отурмуз, куанып отурмуз. Наурызбай менен Маржан бакытты болсун. Бир-бирлериңе сай, өтө такая красивая пара. Действительно. Аида айткандай, у меня не было дочки, дочка появилась. У нас не было сына, у нас сын появился. Да. Мы очень рады, очень-очень. Дорогие. Бәрі жақсы болсын, тойдан тойға ұласа берсін. Балашағамыз аман болсын. Қызымыз боксер, естідіңіздер ғой, біз одан баскетболист, спортсмен, короче, комсомолка, спортсменка, она самая умная, самая красивая. Соны біліп қойыңыздар, біз іштекеден қорықпаймыз, артымызда тірегіміз бар, Аллаға шүкір, баяғыдан, жарайды, мен көп сөйлеп кеттім ғой деймін жата. Бір орамал тон болмай жол болады дейді, сый-сияпатымыз бар деп отыр, сондықтан сый-сияпатымызды құдағдағайларға табыс етсек па деген ниеті. Ал! Анадан жатын үшінде ешкім жоқ қой, саны білескер адамын құлай өттім оны. Бәрекелді, Елима Шапан Турецкий, костюм шалбар. Говорит, постоянно рядом, постоянно помогает. А Карлаш, которая действительно, как у меня назад, у нее Карлаш. Это вот Рауф Топаз, кольцо. Привет, ваше бетерезло. Вашей дочери, которая в Москву уезжает, поступила золото, цепочка с кулоном. Рахмет сіздерге, отыра беріңіздер. Енді қаржыдың апарып береміз. Қос құдағы шыққанда, бұл кісілердің өзінің салт дәстүр бойынша төс түйістіру рәсімі деген болатын. Сондықтан құда мен құдағы қайтадан орындарыңызға келсеңіздер, нұр үстіне нұр болатын еді. Енді ол кейік кегізу үш қайдан қаша қоймас, дегенмен біз салт дәстүрімізді орында ол міндетіміз. Ертең күні мына бейне таспаға түседі, ол мәңгілік қалатын нәрсе. Ертең күні құдалық өтіп атқанда бір-бірімен төс түйістірмеді мына құдаларды. Құдағайлар бір-бірімен бет сүйіспеді деген әңгіме туындап жүрмесін. Ертең күні бір-біріміздің арамызда сызат болмасын деп, қанекей қос құдағай алдымен бір-бірімізбен жақсылап тұрып құшақтасып алыңыздар. Ал біз құрмет қошемет көрсетші берейік. Рахмет, ал құдалар, ортаға келіңіздер. Мың жылды құла егеніктеріңізге осы ағайын туысты бәрі көрер болсын. Ол сценарий бойынша басқаша болатын, совсем басқаша болатын, шынын айту керек қой. Бір жерде кішкене уақытымыз таяз болып тұрды, оның бәрін жасауға біздің уақытымыз келмей жатыр. Сондықтан мың жылды құдалықтарымыз мәңгілікке ұласын деп тілеймін. Өйткені ата-ананың парызы бала шағасын жеткізіп, ұрпағына жақсы тәрбие беру. Мен ойлаймын, сіздер жақсы тәрбие бердіңіздер. Енді немере сүю мен шөбере сүю қалды. Елемейлі, кейдемейлі елеме, қызу қайрат дарытады денеге, отта ыстық, күнде ыстық дегенмен одан ыстық болады екен. Немере,
Ендеше немереге жетіңіздер, немереден шөпшекке жетіңіздер. Әрине, немеренің қолынан су ұшып, шөберенің қолынан май жалауға сіздерге нәсіп етсін деп тілейміз. Рахмет, қосқыда, құдағи, барып жағастаныңыздар болады. Енді ардақтағайын, алыспасаң, беріспесең, сарт боласың, балыспасаң, келіспесең, жат боласың дейді. Сондықтан сартты болмайық, жатты болмайық, біздің ортамызда жүрген дәнекер сейси апатымызды үлестірейік. Ал енді үлкендерінен бастамай, мамалар, папаларынан бастап кет. Нау енді нағаш апасына алтын сырға, алтын сырға орамалы мен, қазақский орнамент, өзіңіз киесіз апа. Жүр жатындай. Намының папасының үлкен әкпесі Сәулеге. Алтын сақина орамалмен. Біз айтқан кезде ол кісілер бері қатай билеп-билеп шығып отырса күшті болады, е? Сонда, билеп-билеп. Алдыңда қазір шипасын, ем бауыңдан сыйласын. Көңілсіз жүрген жандарға, күлкіден езу жинасын. Үлкен әкпесі жездесімен. Тоже золотое кольцо, платок, ага, жилетка. Айман құдаша. Әкізді күліп жүрсеміз, әй қымның қарқы ғашылар. Құтты бос. Айданың үнісіне келінімен алтын сақина, платок, и тоже қатысын. Билеп-билеп, кішкене қуаныш еге, той еген көзі, құрандай сезі апат алып отқанда, қалай қуанышқа бөлінбеске. Мынау Көкшетаудан келген ағалары қатесім. Аха, соқ сөрген. Қайла! Билеп, билеп! Тамаша! Күлдің сен көмір алатын. Алтын сақына кардиган. Күлдіңсіз өпес. Билеп, билеп, қайдай. Құтты болсын. Рахмар, балалар бәрі құтты болсын. Дәл осылай, дәл осылай билеп шығамыз, көріңіздер ғой, ал. Көкшетаудан келген бір аға. Тағы да Көкшетаудан келген. Билеп, билеп, е? Көкшетаудың бие? Зілі! Умберто! Умберто костюмы турецкий. Кардиган и золото. Билеп, билеп қайта бізден, е? Негізі құдалыққа әйелімен бару көрі екен, сонда жақсы сыйлық алады кесінді. Тағы екі ағаға біреу досы, біреу Көкшетаудың досы. Көкшетау, және екіншісі құданың досы. Келіңіздер ортаға. Биле, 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 биле! Шап! Thank you.
Шәрекет қандай құдалардың көбілі, рахмет сіздерге. А, сөйтіп кетті ма? Науыздың ағасы Кенесарға, енісі Атыгын. Әлішер. Кенесар Әлішер. Болды ма? Болды ма ұсақ па? Ешкім қалыппаған жоқ па? Точно қалыппаған жоқ па? Водительдер болушы еді ғой қалып қалатын. Ал енді азды болса көптей көріңіздер, шын ниетпен, шын пейілмен беріліп атқан нәрсе. Сондықтан сіздердің орталарыңыздағы дәнекер болып отырған екі бала бұл зат емес. Сондықтан екі баланың бақытын тілейік, соларға тек қана жақсылық тілейік. Енді той басталды, ендеше той басталды. Кәнекей шырқатайық, той бастарды. Той бастардың алты ауызын айтып беремін, алдарыңызда той бастар қойылады. Сүрінген ақ батамызды алып, ақ жолға түседіз. Той бітті болса! Ер азаматтарымыз бар, түгілдей ағды сырғанбасына жайғасайық, кәнеке. Енді бір, мынау кикигізу рәсімінен кейін бір үлкен батамызды алайық. Достар, қосыламыз ба тілекке? Тойды айтайық шая тілекті, рұқсат болса. Қазір талдорынға жеткенше 2 сағат уақытымыз бар деген сияқты. Кейінеміз, кейін маустырамыз, басқа да тойға дейінгі шаруаларымыз бар. Ояқта да халық күтіп отыр сіздерді. Ояқта жай қалық емес, бақандай 400 адам күтіп отыр. Сондықтан 400 адамға жеткенше біздің де біраз уақытымыз тығыздау болуына байланысты. Бүгінгі құдалығымыз өз мәресіне келіп жетті. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін мың да бір алғыс, мың да бір рахмет. Әрқашан тойымыз тойға алсын, Құдай тойдан кенде қылмасын. Осындай жақсы тойларды баршаңызға нәсіп етсін деп тілейміз. Бір ауыз рахмет айтыңыз, сонымен тойымызды аяқтайық бүгінгі. Ал не деймін, көп-көп рахмет сіздердің барлығыңызға. Енді тойымыз осымен біткен жоқ, тойымыз ары қарай жалғасады. Бір сағаттай жол бар, ағыс талғанға жүреміз. 2 сағатта қойсын. Сол үшін қазір үйге барып, кто хочет переодеться. Соберем вещи и выезжаем. Бәріміз бірге. Сіздерге көп-көп рахмет, қуат.
ты так нас выручил, что джургас первым, осындай тамадага, бурные аплодисменты. Ардак сарам кен, андерінде керемет, өзі сияқты. Рахмет сізге. Бүгінгі біздің бағдарламамыз енді тек қана жартысы ғана осылай ұсталынды, уақытымыздың тығыздығына байланысты. Әйтпесе, талай-талай қызықты, тамаша әңгімелерді айтатын жайымыз болады. Енді балалар бақытты болсын, ең бастысы екі жастың бақыты дейміз, сол жақсылыққа, қуанышқа, немере шөбере сүйуге жазсын сіздерге. Той тойғаласын, құдалар, Ақжол! Баршамызға, ал ендіше аумин деп ықыласақ, үлкендерден баталайық. Иллахи аумин. Ауылымыздың үлкендері берсін бақаға. Я Алла жаңылқа жаңылқан қалмет. Балаларымыз бақытты болсын, тойымыз тойғаласын. Алла Аллах. Аумин. Тойымыздарды алдыңыздар. Ал енді баршаңызға Ақжол. Алматы облысының орталығы, Талдықорған қаласындағы Атамекен мейрамханасы сіздерді күтіп отыр. Зоттан жақсы тойлап, тамаша әсер алып қайтыңыздар тойда.